Қызылжар ауданы орталығы Бескөлде Әбіш Кекілбаев оқуларының республикалық ғылыми шығармашылық конкурсының облыстық кезең өтті. Байқау республика күніне орай ұйымдастырылды. Оған Петропавл қаласы мен облыс аудандарынан келген 47 оқушы қатысты. Шығармашылық байқауда оқушылар 4 аталым бойынша өз өнерлерін ортаға салды. Атап айтсақ, Әбіш Кекілбаев шығармаларынан иллюстрациялық суреттер салу, мәнерлеп оқу сайысы, зерделеу жоба байқауы, сахналық қойылым. Александр Новиков, Уәлиханов ауданы Ақтүйесай орта мектебінің оқушысы. Ол Шеткері үй повесінің кейіпкерін сомдайды. Мен осындай байқауларға жиі қатысып, осыдан 2 жыл бұрын Ғабит Мүсірепов байқауында гран-при жүлдегері болып атандық. Мен осы қойылымда Қара Махмұт рөлін ойнаймын. Бірінші сыныптан бастап қазақ мектебінде оқып жүрмін. Солай-солай келе мен қазақ тілін 100% білемін. Мен осындай оқуларға 8-ші сыныптан бастап қатысып жүрмін. Алтайыншы ауданнан келген Бірғаным Рахымберді Әбіш оқуларына екінші рет қатысып отыр. Бұл Әбіш Кекілбаевтың өлеңдерін, романдары мен повестерін сүйсініп оқиды. Өнерлі бойжеткен мәнерлі оқу сайысында бағын сынауда. Бүгінгі дайындап келген бір прозасын және бір поэзиясын дайындап келдім. Шыңырау прозалық шығармасын және теңіз жағасындағы ой өлеңін дайындап келдім. Шыңырау шығармасы ол басты рөлдегі еңсептің жан дүниесі өте сондай таза, еңбекқор, өзінің ісіне адал, бастаған ісін соңына дейін жеткізетін және жұмысы қаншалықты қиын болғанына қарамастан өз жұмысын махаббатпен атқаратын адам болғандықтан және қазіргі жастарға үлгі боларлықтай тұлға болғандықтан осы шығарманы таңдап алдым. Байқаудың мақсаты оқушылардың шығармашылық қабілетін, шеберлігін шыңдау, Әбіш Кекілбаевтың шығармаларын дәріптеу. Байқау 2018 жылдан бері өткізіліп келеді. Ол әдебиет сүйер қауым арасында танымал. Облыстық кезеңге 13 ауданнан оқушы қатысуда. Әр номинация бойынша жеңімпаздар осы жылғы қараша айында Маңғыстау облысы Ақтау қаласында өтетін республикалық кезеңге қатысады. Әбіш Кекілбаев оқулары облыстық кезеңінің жеңімпаздары байқау соңында сыйлықтармен, дипломдармен марапатталды. Мақпал Әзен, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.